Өлгейдің ең жақсы мұны қайсы мұнда ойлайсыз? Жалпы мына сингілді кім ұстайды бейін? Сіз не тірлікпен айналысасыз өз сингілде? Өзің үйленгенсің ба? Жоқ. Ірі қараларыңыз қалай былай? Қандай проблема шешілсе екен деп ойлайсыз алдағы уақытта жасыздарға істесе екен деген? Сәлем достар, бүгін біз сингілдеміз, сингілде келген себебіміз аяқ астына кеп қалдық, соң бір видео түсірейік деп жатырмыз. Сингілде тоқтатып ұстап алып, біраз нәрсе сұрайық десе кісілер көрінбейді, артында темдік байқа. Әне ағадан сұрап жүр екен, давай, айта. Аға, жалпы сіз мына өлгейдің 10 сымының ішінде ең әдемі сымын қайсы сымын деп ойлайсыз? Сингіл деп ойлаймын. Жақсы, сол сингіл сымын деп ойлайсыз. Енді оны кім біледі енді? Енді ойыңызды айтыңызшы. Әркім өз жерін мақтайды ғой енді. Сізде де. Мен бәрі сингілді мақтаймын. Дұрыс, дұрыс. Өлгейдің ең жақсы сымын қайсы сымын деп ойлайсыз? Сингіл. Сингіл? Сингіл деп ойлаймын. Саңырауысыз ба? Жоқ, жәнтекеймін. Жәнтекесі, о, мен ағам екесі ғой. Жарайды. Өлгейдің Байнөлгі аймағының ішіндегі 10 сым бар ғой, соның ішінде ең әдемі сымын қайсы сымын деп ойлайсыз өзіңіз ойыңызша? Сингіл деп ойлаймын, үлкен табиғаты күшті. Ай енді сингілдіктер енді өз сымын ғана мақтай береді екен, басқа сымынды айтпайды екен. Басқа сымынды көріп жүрміз ғой. Жарайды. Жалпы мына сингіл болғанда менің ноттығым. Не сингіл не ұнайды сізге жалпы өзі? Жалпы енді табиғаты үлкен, жер көлемі. Сонда бір сингіл ұстап тұрмай қазір? Бір сингіл ұстап тұрмай. Табиғат әдемі. Сингілдің несі жақсы? Табиғат жақсы енді. Барлық жағынан өзім өзім жақсы көремін сингілді. 10 сымның ішінде ең әдемі сымын қайсы сымын? Сингіл. Сингіл? Неге дерун емес? Табиғаты көркем сингіл ғой. Табиғат. Сингілдіктер. Сингілдіктердің өзі мына айтатын сылтауы табиғаты жақсы дейді. Басқа жағынан жоқ дейді. Солай басқа жағынан жоқ болсын да, табиғат. Сингілде сонда табиғат екен ғой. Басқа жағынан дамымай қалған ба? Қалай сонда? Жоға. Жо, өйткені бәрі айтады, табиғат жақсы, табиғат жақсы дейді сонда. Қалай? Ой, Аллам. Енді сингіл әрқашан барлық жағдайда бірінші орында. Мысалы, ұстап тұр ма? Ұстап тұр. Ұстап тұр. Натури. Жалпы мына сіздерде сингілде емін сан аз екен, е? Емін сан енді бар, аз енді. Бір екі жерде ғана бар. Емін сан ашпаса жақсы бизнес сияқты сингілде, е? Емін сан вообще аз екен, е? Бәрі болады ғой енді, халық үшін бәрі малай берсе жақсы. Жалпы мына сингілді кім ұстайды бейл? Сингілді бил мына жерде ұстап тұрған бұрындары білеміз, қазір қозы деген жігіт ұстайды шығар негізі 10 жылдықтардан. Қозы деген жігіт ұстайды. Сингілдің атаманы кім? Жалпы сингілді кім ұстап тұр бейл? Сингілді кім біледі енді оны білмедім. Атаманы қайсы екенін білмедім мен. Сіз емес па? Мен емес. Атаманға ұқсайсыз ғой өзіңіз. Өзім атыма ұқсасып жүрмін ғой. Жақсы, сіз мына сингілді шешілмей жатқан қандай проблемалар бар сіздің ойыңызша? Болашақта шешілсе екен дейтін қандай проблема бар сингілде? Енді ол біз болғанда қырда отырамыз жақсы енді білмейміз ғой. Жасықдарыңыз жалпы жақсы жұмыс істеп жатыр ма? Жақсы жұмыс істеп жатыр, жақсы. Ризасыз. Сіздер мына өлгейге кішкене алыстаусың ба, қалай мына жол жағы қалай сіздерге? Асуды шығара ма? Жол жағы өте нашар болып тұр ғой, өлгейге әйтпесе жақын ғой. Бізде жол болғанда жаңағы орыс машинадан басқа машина жүрмейді деген ұқсаған. Япон машиндер мына жолдың жаңағы нашар болуына байланысты дереу шағылып қалып тұр ғой. Сондықтан мына жол мәселесі өте қиын болып тұр. Қандай мәселе шешілсе екен деп ойлайсыңдар сингілде? Сингілде жастардың кішкене бір көңіл көтеріп отырып сондай бір болады ғой енді, бір ойын сауық сондай жер кішкене көбейсе. Сингіл ұстап тұр емес пе қазір? Ұстап тұрыз. Ай дейді. Ай дейді. 100% ай дейді. Жарайды, жарайды. Рахмет онда, давай. Ал жа. Ал өлгейдің ортасында, ой, өлгейдің сингілдің ортасында такси істеген жалпы пайдалы ма, қалай? Кем жоқ енді. Кем жоқ. Өзіме болады. Машинаңыз қай жылғы? 95. 95. Машинаңыз аты неме деген машина? Corolla. Toyota Corolla. Қалың қалай? Қалып қалың бес па? Денсаулығың мықты ма? Иә. Малдарың жақсы төлдеп шықты ма? Қыстан қалай шықтыңдар? Құрағын денсаулығы жақсы ма? Мен не істейсіңдер? Біз сонт өндіміз. Не істейсіңдер? Не шаруа алайсыңдар? Әкем жұмыста. Өзің үйленгенсің ба? Жоқ. Қызың бар ма? Жоқ. Нешінші жатақсың? Немеде. Нешінші жатақсың? Үш. Үшінші жатақсың ба? Бірінші жатақтарың кім? Жәнібек. Мектепті кім ұстайды? Әл-Фараби. Әл-Фараби ұстайды? Иә. 12-дерін Әл-Фараби ұстай ма? Жоқ. Қозы деген ұстамай ма? Қазір қозы деген жігіт ұстайды шығар негізі 10 жылдықтардан. Жоқ, немене сары күшік деген ұстайды.
Чиягат хутсашаты. Данда хутсашахы. Жалпы билгы мал төл қалай болып жатыр сіздерде? Енді біз орталықта отырамыз, сумының жақсы біле бермейміз, бірақ елден естігенімізде жақсы көп жұрт бола берген жоқ, жақсылық болып жатыр. Мына төлде Сен сауқан денсаулық жақсы ма? Иә. Жұмыр қылыштың жағдайы жақсы ма? Жақсы. Міне, кенжеге былтыр немене қала барып, апрестит кетті, кем жоқ па екен? Кем жоқ екен. Денсаулық жақсы. Болды ғой, болды. Төттің бағасы қиын болды енді. Өсе ме, бейіл түсе ме, қалай қарайсың? Енді біз үшін өсті жақсы ғой енді. Мал тарап үлгердіңіз бе өзіңіз? Жоқ, енді тарайды ғой мал. Жақсы. 100 теңгең болғанша қасыңда бір досың болсын. Жоқ, 1000 теңгең болсын. Жарайды, рахмет. Жақсы, рахмет. Beating the kinter kind